Сондай-ақ бүгін Елордада әлем назарын өзіне аударған Астана процесінің 7-ші раунды басталды. Басқосуда Сириядағы шиеленісті реттеу жолдары қаралады. Кездесу жайында тікелей байланысқа шығып тұрған әріптесім Меруерт Жаханнан білсек. Меруерт, қайырлы күн, сөз сізгін өзінде. Бүгін жабық есік жағдайында екі жақты және үш жақты кездесулер жоспарланды отыр. Ал жалпы отырыс ертең өтеді. Астана процесінің 7-ші кездесуіне қатысушы тараптардың 4 көзі түгел жиналған. Ресей делегациясына Ресей президентінің Сирия жөніндегі арнайы өкілі Александр Лаврентьев, Түркия делегациясына сыртқы істер министрінің орынбасары Седат Онал, ал Иран делегациясына сыртқы істер министрінің орынбасары Хусейн Джабари Ансари басшылық етеді. Еліміздің сыртқы істер министрлігінің ақпаратына сәйкес, кездесу Шам еліндегі ұрыс қимылдарын тоқтату режимін нығайту бойынша қол жеткізілген уағдаластықтарды сақтауға және елдегі жағдайды әрі қарай тұрақтандыруға бағытталған. Кездесу нәтижелері бойынша Сирияда гуманитарлық минадан тазарту жұмыстарын жүргізу туралы бірлескен мәлімдеме қабылданады деп күтілуде. Еске салсақ, Астана процесі аясындағы келіссөздің 6-шы раундында Сирияның Идлиб провинциясында қауіпсіз аймақ құрылған болатын. Осындай деэскалация аймақтары елдегі қақтығысты тежеуге мүмкіндік беріп отыр. Осы орайда сарапшылар Астана процесінің маңыздылығын ерекше атап өтуде. Әзірге қолда бар ақпарат осы. Сағыныш, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Меруерт, хабарымызды жалғастырамыз.